Біздің үкімет санкцияларды пайдаланып, экспорттық мүмкіндігімізді нығайтамыз деп жүргенде, Украина мен Ресей арасындағы кикілжің Қазақстан экономикасына кері әсерін тигізуі мүмкін. Қытай мен АқШ, Батыс пен Ресей арасындағы санкцияларды біздің елге пайда беруі екіталай. Бұл дүниежүзілік банк сарапшыларының тұжырымы. Мамандар көршілес жатқан елдердегі жағдай Қазақстанның ішкі валюта нарығына тікелей әсер етеді деп отыр. Осы сияқты сыртқы факторлардың алдын алу үшін экономиканы әр тараптандыруға кеңес берді. Сондай-ақ сарапшылар банк секторына баса көңіл бөлу ұсынды. Қазақстанда банктердің жабылып жатқанына қарап, жағымсыз тұжырым жасауға болмайды. Бәсекеге қабілетті төмен қатысушылардың нарықтан шығып қалуы деп түсінуі қажет. Осы орайда ұлттық банк қаржы институттарының проблемалы несиелерінің мәселесін шешуге ден қойған дұрыс деп ойлаймын.